қазақ елі, бүгін мұны барлығыңызға белгілі Өскемен облысында, Зайсан ауданында біздің қастер мен мұрагер деген екі азаматымыз Қытайдан границаны заңсыз өткен деп соның соты болып жатыр бүгінгі таңда. Сол жігіттерге Жаңаөзен қаласының атынан біз бір ауыздан қазақ болып бауырымызды сыртқа итермелемей, ішімізге қарай тартып, сол екі батырымызға бостандық талап етеміз. Бостандық! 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 Болды.